Ақтаудың урбанистикалық даму жоспары талқыланды. Облыс әкімі Нұрлан Ноғаевтың қатысуымен өткен жиынға облыс әкімінің орынбасарлары, қала әкімі, басқарма басшылары, мәслихат хатшысы және Ақтау менің қалам қоғамдық қорының құрылтайшысы Данияр Сандабаев, Астана бас жоспары жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры орынбасары, урбанистикалық орталықтың басшысы Ильназ Базыкен қатысты. Ақтау менің қалам облысы орталығын соңғы тенденцияларға сай көркейтуді көздеп отыр. Басты мақсат тұрғындар мен туристерге жайлы, қолайлы жағдай жасау. Яғни жоспарға сәйкес әрбір шағын аудан абаттандырылып, теңіз жағажай экостильде салынады. Заманауи үлгідегі саябақтар, воркаут алаңдары мен спорт алаңдары тұрғызылады. Аймақ басшысы қаланы көркейту мақсатындағы жұмыстарды тұрғындармен бірге ақылдасып, сапалы орындалуын қамтамасыз етуді тапсырды. Қаланың мынандай жалпы концепциясы бар, соған сәйкес келген азаматтарға айту керек. Міне біздің концепция бар, сол бойынша біз саламыз қаланы. Сіз келесіз, кетесіз. Анау жерге өзіңіздің ғимаратыңызды саласыз, қаланың келбеті бұзылады. Ал мынада тұрғындар тұрады, өмір бойы тұрады осы жерде. Сондықтан біз жайлап салатын заттардың барлығын бас жоспарға сәйкес, егжей-тегжейлі жоспарға сәйкес әдемілеп салуымыз керек.